Ертеде әлем ғажайыпқа толы еді. Ол әлем қатерлі еді. Онда сиқыр болады. Бірақ сиқырды үйрену оңай болған жоқ. Сондықтан әлем өмір сүрудің оңай жолын тапты. Әйтсе де, мен сиқырдың құдіретіне сенем. Жақындарымыздың естеліктері ұмытылмайды. Әкелерің мынаны екеуің де 16-дан асқанда берсін деген. Бұл сиқыршының заты ғой. Әкем сиқыршы ма? Не? Оларды қайта көру үшін не істер едіңіз? Құлындарым Йен мен Барли. Мені бір күнге кері қайтаратын дұғаны табу үшін сендерді сапарға жіберемін. Ұлдарымның азамат болғанын көру үшін. Кері қайту болғанда тірілу ме? Бұл мүмкін емес. Мүмкін. Мына мен. Мен әкемді көрем бе? Ойыншықтар хикаясы, супер отбасы, Коконың құпиясы өндірушілерінен. Әкемізді қайта тірілту үшін бір-ақ күніміз бар. Бірақ мен сиқырды білмеймін ғой. Саған жаттығу керек. Иегің жоғары, қолды көтер, талтайып тұр, бүкірейме. Қорқпа. Мен қорқып тұрған жоқпын. Қорқпа. А, қойшы! Барли? О, жоқ. Сиқырға сен. Ертеде әлем ғажайыпқа толы еді. Неткен сүйкімді? Не дедің? О, жоқ. Өлдім деме! Алға! Өзіңе сен. Бойымызда әлі де сиқыр қалды деп сенгім келеді. Бәріміздің. Бізге керегі сен жүріп өте алатындай сиқырлы көпір жасайтын дұға. Көпірдің бар екеніне сенсең, ол ғайыптан пайда болады. Сен өте аласың. Дисней мен Пиксар ұсынады. Алға. 5 наурыздан бастап кинода.